Алло. Алло. Нурик? Иә. Ау. Привет, қалайсың? Жақсы, жақсы. Өзің қалайсың? Пойдет. Танып тұрсың ба? Жоқ, танымадым. Кімсің? Мен ғой, аяулым. Группаш, танымай қалдың ба, не? Группалас? Бейсенбекова. Е, Бейсенбекова сен ба? Да, тупой, танымай қалдың ба, не? Не, группалас. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Шүкір, ептеп жүріп жатырық қой. Не істеп жатсың? Де, мен сол жүргем қалада. Таксовать етіп жүргем ғой. А, таксист болып кеттің ба, не? Қай қалада? Де, Шымкенттен. Таксист болғанда пока что бір жұмыс жоқ сол. Таксовать етіп күн көріп жоқ қой. А, сен не Че, істейсің? өзің қайдасың? Қайда жүріп жатсың? Мен сол Таразда. Таразда дегенде. Тара. Сен үйленіп кетті дейді ғой. Үйленіп кетті. Қойшы деген кім айтты үйленіп кетті деп мен? Естідім ғой, солай айтып жатыр ғой. Өтірік па, не? Жоқ, ей, хақ деймін мен. Че, өздерің көрінбей кеттіңдер ғой. Байға тиіп кеткен жоқсыңдар ма әйтеуір? Ну, байға тиіп кетті дегенде. Блин, короче, мен вообще бір просьбамен хабарласып тұрамын, соны көмектесе аласың ба? Өтініш. Айта берсек, что за не просьба? Смело ғой. Короче, мен бір жігітім бар да, типа, енді сөйлесіп жүрік. Андай гражданский бракта тұрып отырық қазір Таразда. Енді үйленген жоқпыз пока что. Қойшы. Гражданский брак? Ну, енді андай бірге тұрамыз да, просто сол. Короче, ұнамайды, ұнамайды да, мен былай жігіт таппай, сенімен нормально сөйлестім ғой. Сол сөйлесіп бере аласың ба, типа, сен айта аласың ба, жігітімін деген сияқты, жақындама деген сияқты. Қойшы, давай, давай, смело ғой. Серьезно ма? Сөйлес. Сөйлес, смело. Ага. Че, не дейді? Ұра ма, соға ма, не Чё, дейді? ұрғанда просто. Блин, там долгая история, надо расстаться мне просто. Сосын тағы не жаңалық Қойшы. болып жатыр? Еші қалай? Аман есен бәрі. Сол жаңалық жоқ. Е, сучка, әлі отырсың ба? Блин, Жан, привет. Кіммен сөйлесіп отырсың, е, сука? Е, Ай, блин, ой, бетім, подожди. е, алло. Е, кім? Кіммен сөйлесіп отырсың ба? Е, пацаны. Е, луговойда деймін, ақшасын қойып тастады ма, қойып тастады ма? Е, пидорасқа мен өзім барам. Алло. Тастай салған деп. Алло. Алло. Е, кімсің, е, бля? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалям. Кто ты такой, воин? Алло. Кім болғанда группаласың ғой, братан? Группаласың дейді. Е, сучка, пусть жасың. Саураныңды ағызба, кет ар жаққа. Жан, пожалуйста, не избивай её. Алло. Алло. Е, чё біреудің қатынына неге хабарласасың? Мен итере ма сен, группаласың ба, кім болды ол? А? Ей, Жоқ. атың кім сенің? Группалас хал жағдайын сұрайын дегенім. Жоқ, вообще өзі ғой негізі звондаған, братан. Е, сен өзің звондапсың ғой, бля. Нет, өзі ғой звондап, мен миымды ашытып. Е, немене, сказка ойнапсың мына жерде, конкретно. Қумашы, аяулым, мен саған звондаған жоқпын ғой, сен өзің звондадың ғой маған. Не олай айтып отырсың? Өзі звондады маған. Е, короче, қоя тұршы, е, сен, бля, семья дейтін понятияны түсінесің ба, не, біреудің әйеліне хабарласасың ба, не? А? Алло. Жоқ, братан, негізі хабарласқан ондай лишний ойым жоқ қой, братан, не. А? Менде әйел бала шағам бар адам негізі. Әйел бала шағам бар? Иә. А чё, жетпей жүр ма не өз әйелің? Е, сен, блядь, адресің жазшы маған қазір, е? Алло. Алло. Жоқ, братан, ондай лишний арам ойым жоқ негізі. Қатыным Е, бар да, жазшы деймін, бақытты бля, мен болсам да. Е, мен сені любой жерден тауып аламын, қазір мен кім екенін білесің ба сен? Алло. Бля. Вот такие пироги.